тәрбиелей отырып, халықты тәрбиелейміз, ал қыз тәрбиелей отырып, ұлт тәрбиелейміз. Бұл бала тәрбиесіне басты назар аударатын ана мен бала бағдарламасы. Армысыздар, сіздермен бірге мен Қарақат. Балалардың жамбасы мына манекендегі сияқты сыртқа артқа шығып кету мүмкін. Яғни мына біз көріп тұрған осы шалбарларды сіз ойлап таптыңыз, иә? Шалбардың ішінде шамал осындай пластмассадан жалғыз жасалған пластинка бар. Бұл ауруға қыз балалар өте бейім. Өзімнің қызымда осындай дисплазияның белгілері, симптомдары болған. Анасында бөлінген гормон қыз баланың жамбасында әсер етеді. Бала денсаулығы басты назарда. Себебі дені сау ұрпақ ұлт болашағы. Біз бүгін балаларда кездесетін ортопедиялық ауруларды емдеуге арналған ерекше тәсілдер туралы айтатын боламыз. Ол үшін студиямызға Астана медицина университетінің профессоры Қарабеков әлеуметтік қорының жетекшісі Роза Ағабек қызымен ортопед дәрігер Жомарт Сүлейменовті шақырдық. Хош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Иә, алғашқы сұрақ өзіңізге шығар. Роза Ағабек қызы, сіз жалпы ортопедиялық ауруларды алдын алатын балаларға арналған жөргектер, яғни шалбарлықтың түрін шығарған екенсіз, сол жобаңызға тоқталсақ. Мен негізі осы ең соңғы 15 жылдың ішінде балалардың тірек қимыл жүйесінің ауруларымен айналысамын. 2009-да менде көп балалы ана болғаннан кейін өзімнің қызымда осындай дисплазияның белгілері, симптомдары болған. Баланың тері сызықтары әртүрлі болған. Сондықтан өз-өзіме, өзімнің балама, өз қолымен осындай штанишканы тоқытқызып, шабыт аймағын бұтын бірге қосылмай ұстатқызған. Әрине бұтына пластмассадан жасалған самал пластинканы салғызып, баланы осылай өзім емдеп шыққан. Яғни мына біз көріп тұрған осы шалбарларды сіз ойлап таптыңыз, иә? Иә. Сонда яғни бұл тек тоқымалы түрде болу керек пе, әлде басқа да материалдан? Біріншіден, мүмкіндік болса көрсетейін деген едім. Мына шалбардың ішінде шамал осындай пластмассадан жасалған пластинка бар. Баланың осы шалбар негізі балаларға 3 айға дейін арналған. Әрине 3 айға дейін бала нақты нәрсе бала аяғын қосылмаса, жамбасының басы ұршағы орнына келеді, сәйкес келеді. Сондықтан шайда әрине балаға осы шалбар кигізбей, баланы уақытылы ортопедке көрсету керек. Зерттеу жасату керек, немесе рентген жасатқызу керек. Сондықтан біз баланың болашақта мүгедек бала болмауға мүмкіндік береміз осылай. Жақсы. Жомарт мырза, сізді әңгімеге араласып отырсаңыз, енді осындай алдын алу ортопедиялық ауруларды, осындай жаңа тәсілдер қаншалықты тиімді деп ойлайсыз? Сіздің көзқарасыңыз. Бала ағзасындағы ең үлкен буындардың ішіндегі мынау жамбас буыны ортаншылықпен байланысатын жер, мына манекенде көріп тұрғандай, мына ең үлкен буын. Осы ең үлкен буындағы әртүрлі себептерге байланысты ақаулардың пайда болуы, ол мына ортаншылықтың басының ортаншылық ойығына сәйкес келмеуін медицина тілінде дисплазия деп атайды. Яғни дұрыс дамау, жетілмеу. Бұның салдарынан егер уақытында бір ай немесе 3 айға дейін ерте анықтап балаларға көмек көрсетілмегенде, нақты зерттеу әдістерін жасалмағанда балалардың жамбасы мынау манекендегі сияқты сыртқа артқа шығып кету мүмкін. Бұл бағда осындай жағдайды байқалмаса, бала аяғы ақсаңдап жүрген кезде кемістік туғызады да, бір аяғын бір аяғының қысқалығы сондай үлкен мүгедек қалып баратын үлкен ақаулардың бірі болып табылады медицина ішіндегі. Сондықтан балалар хирургия кафедрасының ассистенттері осыны біз жадынама ойлап таптық. Бұл жадынама ойлаған кезде қандай симптомдар маңызды? Бұл санның әкетінің шектелуі. Бұл балаларды айналдырғанда шертпек симптомы. Бұл аяқ бір аяғын екінші аяғынан қысқалығы. Бұл баланы ұйықтап жатқан кезде бір аяғын сыртқа қарай бұрап жатуы және қатпарларының асимметриясы, яғни бір біріне сәйкестендірмеуі. Осындай белгілер байқаған ата ана міндетті түрде ортопед дәрігерін жүгіру керек. Ортопед дәрігері 3 айға дейін УЗИ зерттеу әдісімен қарайды. УЗИ зерттеу әдісінде ең маңызды бұл альфа градусы. Альфа градусы 60 градустан төмен болатын болса, бұл дисплазия бар деген сөз. Яғни көп күттірмей, уақытты жоғалтпай, бала өткен өсуші организм 4 айында сүйектене бастайды. 4 айға дейін бала шеміршек. Сол шеміршек болған кезде біз орнына осы ортан дұрыс тұрмаған орнына қоя алсақ, бала сүйектену процесі кезінде үстіндегі мынау
ортаңғыздың шұқырының үстіндегі шатыры деп атаймыз, лимбус, осы сүйектеніп, осы ішінде қалып қояды. Сонымен мүгедектіктен 100% айығып қалады. Сондықтан осы ауруды алдын алу саларында көптеген ғылыми жазба деректерге сүйеніп отырып, біздің әріптесіміз Қарабек Роза Ағабектің өзінің баласындағы өмірдегі тәжірибесін айтып өтті. Не істеу керек? Соны бүкіл әлемдегі статистика мәліметтері қарасақ, Үнді елдерінде ғана диспазия аз кездеседі екен. Оның себептерін ғалымдар зерттесе, олар босанғаннан кейін, бала көп болғаннан кейін, жұмыста жүргеннен кейін, балаларын қарайтын уақыт жоқ, балаларын беліне бұттарын талтайтып, байлап алып жұмыс істей береді екен. Сөйтсе, ең қолайлы жағдай бұл баланың саны әкетіп отыру керек. Сондықтан осы қолайлы жағдай тудыру үшін үй жағдайында ата-аналар не істей алады? Мындай үлкен зерттей алмаса да, дәрігерге жете алмаса да, осындай мынандай біздің шалбарларды киген кезде бұттар ашып тұрады, яғни біздің жамбас буынның дұрыс дамуына мүмкіндік беретін үлкен жағдай. Жақсы, біздің көрермендер залында Әлия ханым отыр екен. Білуімізше, сіздің балаңызда осы проблема бар, иә? Ортопедиялық... Туған кезде болған. Сол туралы әңгімелеп беріңізші. 20 күндік кезінде осы Роза Ағабек қызының қолына түстік. Стремина Павлика деген құрал болатын ол кезде, бұнда шалбар болмайтын ол кезде. Соны кигіздік. Ең алдымен дәрігердің айтуынша, бір ай бойы осы құралды шешпей тағу керек деді. 20 күннен бастап, бір ай бойы тағып жүрдік, бір ай 20 күн толған кезде шештік. Сол кезде ұршығы дұрысталып, орнына түсті деген өзінің қорытындысы шықты. Одан кейін бірақ 6 ай бойы тағы да басқа да құралдарды тақтық. Қазір енді қалай жағдайы? Қазір әпедемі ойнап шауып жүрген қыз, биге де қатысады, екінші сынып оқушысы. Атана дер кезінде баланың ауруын қол қалғанының нәтижесінде осындай жақсы жетістіктерге жетіп отыр екенсіздер, иә? Ал енді тағы да осы шалбарға келсек, қанша уақыт кию керек сонда? Және де ол үнемі екі баланың екі аяғы арасы бейтіп ашық жатқанда ол қаншалықты балаға ыңғайлы екен, ол аяғының қисықтығын алып келмей ме деген енді көптеген сұрақтар. Жоқ, әрине баланың аяқ қисығын алып келмейді. Бұл шалбарды 3 айға дейін кигізеді. 7 күннен бастап нәресте перзентханадан шыққаннан кейін. Сосын әрине біріншіден бұл дисплазия уақытылы емделмеген жағдай туа пайда болған жамбас шығу. Көбісі атана уақытты келмейді, сондықтан біз бірден айтатын үш айында әрине дәрігерге барып. Оған не себеп болады осындай дисплазия мен баланың туылуына жалпы? Дисплазия мен баланың туылуына алып келетін мысалы қазір дәлелденген 5 себеп бар. Ол бірінші, анасы бұл ауруға қыз балалар өте бейім. Өйткені анасы жүктіліктің соңғы айларында жамбас астауын көріп отырсыздар. Жамбас астауында өте мынау күрделі құрылым. Сол күрделі құрылымда баланың басы денесі шығу үшін организмде релаксин деген гормон бөліне бастайды. Релаксин деген гормон барлық байламдардың барлығын босатып, сөйтіп баланың шығуына ыңғайлы жағдай жасайды. Бұл анасында бөлінген гормон қыз баланың жамбасында әсер етеді. Қыз балада байламдар мына көріп отырғаныңыздай аз болғандықтан оныңкі жамбас өз орнына тайып кету жоғары, өткен мүмкіндік жоғары. Сосын кесірттілігімен алынған балалар, сосын анасының алғашқы триместр дейді, 3 айында анемиясы бар аналар, және сосын тұқым қуалаушылық. Тұқым қуалаушылық өз бөлінеді аутосом доминантты аутосом рецепті, яғни ата-анасынан тікелей бөлінуі мүмкін, немесе арғы атасынан немересіне бөлінуі мүмкін. Сосын балаларда дүниеге келгеннен кейін қазіргі ғалымдардың бүкіл әлемдегі соңғы үлгідегі біз туа біткен жамбас ортаншылық басын шығу десек, қазір development dysphagia of the hip, яғни развивающийся вывих бедра дейді орысша. Бұл дамушы ортаншылықтың басын шығуы. Біз дүниеге алып келгеннен кейін осындай балалар бейім болса да жамбас шығуына, уақытында осындай құрығылар киіп орнына келтіретін болсақ, бұл ауруды толық жеңуімізге мүмкіндік бар. Ал егер жеңе алмасақ, бізде міндетті түрде амал жоқ. Енді сүйектер дамып кеткеннен кейін біз орнына қою үшін қаншама байлам, бұлшықеттер, сүйектер бар, оны орнына қою үшін біз операцияға барамыз. Операцияның мақсаты қандай? Операцияның мақсаты мынау жамбас орнынан тайып кетсе, жоғары кетіп қалса, мына жерде сүйекті ортаншылықтың мойнынан кесіп, оны бұрып, яғни мықын сүйекті кесіп, оны иіп, яғни біздің шатырын қалыптастыруға, тірегін қалыптастыруға мүмкіндік жасау. Балалар ақсамас үшін операцияның нәтижелілігі әр жағдай әртүрлі.
көп операциядан кейін балалар пышақ дегеннен кейін, ол жерде қан талағаннан кейін әртүрлі асқынулары мүмкін. Іріңдеу, қанау, аяқтарын буындар қатып қалуы, көп деген асқынуға. Сондықтан ондайға жеткізбеу үшін әлемдегі барлық ғалымдардың зерттеулері осы диспазияға арналған. Алдын алу. Бірақ бір жағдайда ғана, егер іште бажатқан кезде бала өзі вывихпен, яғни жамбасы шығып туылса, бұл терологиялық вывихтар дейді. Терологиялық вывихтарда біз бұндай құрылғылармен емдей алмаймыз. Оны ол туғаннан бастап дәрігер ортопед қарайды. Дәрігер ортопед өткен мына жерде байламдар орнына келуге кедергі жасайды. Оған амал жоқ. Біз операция отарсауымыз керек. Иә, біздің көрермендерге бұл мәселе өте түсінікті болды деп сенеміз. Сондай-ақ, Роза ханым, сіз әлеуметтік қор ашқан екенсіз. Мына мақтау, мадақтаудың барлығы сол сіздің қорға берілген. Жалпы осы қорға тоқталсақ, қызметі қандай, қашан ашылды, қандай мақсатпен? Қор бір жыл бұрын ашылған. Қор менің әкемнің атынан ашылған, Қарабеков атағы. Себебі менің әкемде осы медицина ғылыми докторы, профессоры, мемлекеттік лауреаты болған. Папам дәрігер болғаннан кейін, әрине менің шешем де дәрігер. Сонда балаларға көмек беру, нағыз осы... Үлкен сауапты. Рахмет. Сауапты. Бірақ осы бір жылдың ішінде бізде бір жеңісіміз бар. Фонд, бірінші президенттің фондынан, фондтан бір грант ұтып алғанбыз. Соны қазір орындап жатырмыз. Осы бір апта бұрын осы қалалық 10 үздік мемлекеттік жобасына кірдік. Сондай-ақ көптеген балаларға тегін қызмет көрсеткен екенсіз. Иә, әрине, көп балалар себебі. Алла сауаптан жазсын. Тамаша, жалпы бұндай көмек, тегін көмекті әлде бересіздер ме? Әрине, біз қамқорлық қормен осындай көпбалалы аналарға, мүгедек семьяларға осындай медициналық осмотрларды тегін жүргіземіз. Тегін жүргіземіз. Сіздер тек Астана қаласында, иә? Астана қаласында болғанмен, биыл Шымкент қаласында осындай 16 орталықты аштық. Бәрекелді, береке тілейміз. Осында елімізде білікті мамандарды көргенде шын мәнде қуанасың. Кәсіптеріңізге береке тілейміз. Тек қана халықты емдеп қойып жүрген жоқсыздар. Сіздер кәдімгідей тың жобалар жасап, ғылыми жобалармен айналысып жүрсіздер. Ол әрине бізді қуантады. Сондықтан да халық сол сіздердің жасаған жобаларыңыздың, игі істеріңіздің жемісін көрсін. Сіздер еңбекте табысты болыңыздар. Барлығын жақсылықты тілей отырып, алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет. Ары қарай жалғастырайық. Мен сені жақсы көремін деген бір ауыз сөз кез келген ауруға ем екенін білесіз бе? Себебі махаббат өмірге деген құштарлықты арттыратын ең ұлы күш. Балаларыңызға жақсы көремін деп жиі айтыңыз. Ол махаббатты сізге балаларыңыз еселеп қайтарады. Есейген соң балаңыз да сізге жақсы көретінін айтып, жылы сөздерін арнайтын болады. Бірақ шыны керек, күнделікті күйбең тірлікпен жүріп, ата-аналарымызға телефон арқылы болса да, жүрегіміздегі жақсы сөздерімізді айта бермейтініміз анық. Ондай сөздер жиі айтылмаған соң, оны естіген адам да таңырқап қалады. Біздің тілшілеріміз осы бағытта бір эксперимент жасаған еді. Көрейік. Алло. Ел, Степан. Мам, мен сіз жақсы көрем. Ел, мау үшін. Екенде жақсы көрем, ғой. Ауырмаңыз. Рахметтен. Деніңіз сау болсын. Арқашан көз алдыңызда ойнап жүре беріңіз. Аумин. Айтқан. Алло, папа. Мен сізді жақсы көрем. Мен сізді жақсы көрем дейм. Мен сізді жақсы көрем, ауырмаңыз, деніңіз сау болсын. Алло. Алло. Алло, айтамыр, кім сізді? Папа, мен ғой. Кім ол дейм? Мен нөмірін сақтамағаныңыз пайда, папа? Мен Нұрболқан дейм. Жәкі сауын бір күнің өмірі қаладыр қой? Қалай келді? Жақсы, мен сізге айтайын деген жақсы көрем деп. Сол жақсы көрем деген сөзі көп айтпайды екен. Осы сәтті пайдаланып отырып, енді анамды да бір қуантып тұрсадым деп ойлаймын. Ата-ананың балаға деген дұға тілегі қайтарылмайды дейді ғой асылдығыңызды. Сондықтан анамның да бір дұғасын алып қалдым сіздердің арқаларыңызды. Сіздерге көп көп рахмет. Алло, мам. Мама, мен сізді жақсы көремін. Мен сізді жақсы көремін. Үйтіп? Вообще айтып атырмын. Мен тоже жақсы көремін, мен болды.
Джай, соны айтайын деген жанда. Кеч не болды? Серьезно, айтам ештеңе. А? Ештеңе болған жоқ, просто соны айтайын деген. Қайдасың сен? Мен қазір қызметтемін. Сол жиі айтпағаннан кейін ол бізге ойымдап қалады. Сосын не болды екен, неге олай айтып жатыр екен деп. Алло, мама. Ау. Мен сені жақсы көрем. Жақсы, не үшін айтып жатырсың деп. Сол сіз жақсы көрем деп бір айтайын деп отырмын деймін. Аман есен. Мен сіз жақсы көрем деп айтып қояйын дегенім ғой. Ол кісілер енді әр минут сайын бізді ойлап жүреді ғой. Біздің ойымыз енді далада, олардың ойы балада деген сияқты. Мам. Ау. Мен сізді қатты жақсы көрем. Қайда? Мен сізді қатты-қатты жақсы көрем, мам. Қайдасың сен? Мен неде? Сабақта. Мен мамам таң қалмай отырған себебі, мен ол кісіге жиі айтам. Алло. Не? Мен сізді қатты-қатты жақсы көрем, папа. Өші. Че, сіз жақсы көремесі ба, не? Сен қалақтасын өзі? Орыстерді ғой маған. Не ол деп атқан шығар маған, екімізге подряд звондады. Мама, сізді қатты жақсы көрем ғой. Сол айтып отырмын, сіз қатты жақсы көремін. Ой, жаным, давай, ладно, пока. Ладно, пока. Хорошо, мама. Қыздан кереге атқан жоқсың ба? Жоқ, жоқ. Жақсы, жақсы, давай. Үйленгенімді анашым қатты күтіп жүрген көрініп қалды. Мам, мен сізді жақсы көремін. Бұл ма? Үйдің кішісімі мен еркемін. Сондықтан көп айтам. Анашым, мен сізді қатты жақсы көрем. Ох, не оқан? Сізді қатты жақсы көрем. Сіз менің бар өмірімнің мәнісіз. Ох! Мені ма, тұншық ба? Тұныш бәрі, аман есен біз. Көбінесе жақсы көрем деп айта алмаймын. Сезетін шығар деп ойлаймын. Сондықтан бейтіп, жақсы көрем деп айтпаймын, бірақ сағынам деп көп айтам. Өткені оқуда екі ай болды, осы жақта жүрмін. Сыртта көп шықпағаннан кейін ба, үйді қатты сағынып жүрмін. Люблю, мам. Ай, жоды, ты плакал. Скучаю по вам очень. Сейчас я заплачу уже. В последнее время сейчас стали реже общаться, так как, в неделю два раза, может быть, вот так, потому что, дела, работа. А наша месяц, жақсы көрем. Мен неден жақсы көрім. Мама, мені сағындыңыз ба? Сағындым ба? Сіз сағындың ба? Иә, сіз сағынып кеттім, анашым. Кейде анаңызға айтуға уақытыңыз болмайды, бірақ ішімізде тұрады. Айтқан кезде бірақ жүрегің елжіреп кетеді. Анаға ешкім жетпейді ғой. Бүгін менің Сара деген қызым да шығады. Соған қол шапалақтаңыздаршы деп сүйдедім. Үш мың халықтық сарайды мен бірінші рет көрдім. Одан кейін мына жерде мен тура тұншығып, маңдайымнан тер ағып, өзім албат шапалақтап та қоямын енді анамнан бір сөз айтқан сайын. Немене финал болады, финалға өтті. Балғынбек Имашевпен айтысады деп сүйдеді. Ойбай-ай, енді қайттым енді, ойбай-ай. Балғынбекке әлі ризамын. Осы сарамды көтерді де отырды ғой енді. Алғашқы тұлпарымды тізгіндеп кеп сол кісінің қолына мінекей әке, мен сіздің сеніміңізді әлі ақтайым дегенде, сонда маған бәленбай ұлға татитын жалғыз қызым менің деп өзі көп былай несін айта бермейді. Мен Сараға ылғи айтамын, осындай бір немелерге шыққанда сол мен шешемді де қосып айтшы деп айтамын енді. Ал Сара, айттың ба сонымен? Адамның өмірінде анасының орны ерекше. Десек те, анамыздың жанында еркелеп, өзімізді бала сезінетіміз де рас. Солай ғой, Сара? Солай. Иә, құрметті көрермен, бүгін бізде ерекше қонақ қазақтың айтулы ақын қызы Сара Тоқтамысова және аяулы анасы Сараның Шәкербану Ақшалова апай бүгін бізде ана мен балада қонақта. Хош келдіңіздер. Хош келдік. Қандай әдемі болып жарқырап отырсыздар. Көйлектеріңізді арнайы ана мен балаға арнап тіккізгенге ұқсайсыздар ғой. Арнайы дайындалып. Ой, не деген құрмет, қанекей, қошеметтеп отырайық, құрметті көрермен.
Сара, мен сені көргенде алғаш Сара есімді ақын қызбен танысқан сәтім, сол кездегі алған әсерім ерекше есіме түсет. Сен шын мәнде қазақтың аяулы, кәдімгі аузы дуалы дейді ғой, бір арқалы айтыскер ақын қызсың. Өзіммен біз мақтанамыз. Ал Сара деген есімді қызыңызға берген екенсіз. Кәдімгі айтыстағы ақын Сараның құрметіне қойылған бет, содан бастасақ сұхбатымызды. Қызық болды ол кезде. Сара деген аттыр ескі ат сияқты болып көрінетін. Иә. Соса 86 жылдары. Соны Сара туғаннан кейін енді онда куәлікті неменеден кеп беретін, атын дайындап қойыңыздар деді. Аха. Соны жолдасымыз екеміз ақылдасып, онда жансая деген моды болып жатқан өз со жылдары өз. Сәнде, яғни, иә. Жансая деген. Содан кейін екеміз ақылдасып, жансая деп қояйық деп өзіміз неменетіп алдық. Сөйтіп Сара деп кім қойды есімін? Содан Сараның үлкен нағаш атасы бар болатын. Әкемнің нағаш атасы, яғни. Ол кісі Сара деп қойсын деп жазып жіберді үлкен төрт әріппен хат. Ондағы соткі деген жоқ қой, енді терезеден сөйлесеміз. Содан кейін атам қат беріп жерді, сол атты қой деп терезенің. Атаңыз сезген ғой, қазақтың болашақ мықты ақын қызы туылғанын. Содан кейін мен жазып жердім қат. Ой, жансая деп қояйық, Сара деген ескат емес пе өзің. Мына жердегі әйелдерді айтып жатыр, Сара деген ескат қой енді. Жақтыртпадыңыздар? Иә. Иә, сосын? Қой Сарасы несі енді деп қойып қойыпты, уже немен куәлік алып қойыпты деп айтасаш деп сөйдеп қайтадан кетті жолдасым. Сол район мен ауылдың екі ортасы бір 12 шақырымдай. Содан біраздан кейін қайтадан келді, ондағы бүйтіп роддомның соткі жоқ, ақырын тасты тық еткізсе бәріміз әйелдер бүйтіп қараймыз, кімдер келіп тұр екен деп қайтадан келді. Ой, ана кісі солай жансая деп қойып едік, теріс қарап жатып қалды деді. Ренжіпті, теріс қарап жатып қалды. Міне, тамаққа да тұрмайды, шайға да тұрмайды, енді не болса да Сара деп қояйық деді. Атаның батасын алайық, енді қояйық Сара деп. Сөзіңіз аузыңызда, Сараның керемет қазақ халыққа танылған ақындық өнерінен ол кісі көре алды ма, көрді ма? Көрген жоқ. Ерте осы 4 жасында дүниеден озып кетті. Жақсы. Осы қызығын мен емес сендер көресіңдер деп айтады екен да өзі. Ой, бәрекелді. Қызығын көресіңдер деп енді Алла тағала білген ғой, сезген ғой шіркін. Сездім екен, содан жолдасым қайтадан ой ата Сара деп қойдық деп еді, атып тұрып ана кісі қуанып батасын беріп тамаққа отырып солай істепті. Иә, Сара, жалпы осы бойыңдағы керемет ақындық талант, дар кімнен дарыған деп ойлайсыздар? Жаңағы нағашы атасы туралы әңгіме айтып жатырмыз. Өзіңізді жауап берсеңіз болады. Сара, өзіңді әңгімеге қосылып отырсаң, осы бір керемет өнер қай жұрттан көбірек дарыған? Сара енді көбінесе папасының үлкен қаршыға деген аталары бар екен. Сол кісіден шежірелі кісі дейді, сол кісіден дарыған дейді. Оның бер жағында мен өзім айтам, енді менің шешем де сондай ақын жанды кісі болған. Бірақ ол кісі енді көре алмай кетті қызықты, ерте кетті өмірден өзімнің анам. Керемет сондай ақын жанды адам болатын. Ана деген кезде жүрек деген дір ете қалады, иә? Көзге жас келеді. Бұл бір екен ол кісіде. Ол кісі үйде өзімнен кейінгі екі бауырым болатын, Санысбай мен Самат деген. Екеуін айтыстыратын екен. Біреуі әкемнің баласы, біреуі шешемнің баласы деп. Солай керемет енді ақын жанды сондай. Мен Сараға ылғи айтамын. Осындай бір неменелерге шыққанда, со мен шешемді де қосып айтшы деп айтам енді. Ал, Сара, айттың ба сонымен? Жоқ, мен үнемі айтушы. Үнемі айтушы. Айтады, иә. Бәрекелді. Ана деген кезде кез келген адамның бір жүрегінде ерекше сезім, иә? Жақсы, Сара. Енді анаңызға көзіне жас алып, анасын еске алып отыр. Енді ана мен бала бағдарламасына келіп отқанда ол да бір табиғи нәрсе. Шынайы. Әкеңнің қызы екенсің, жеке меншік қыз екенсің, солай ма? Жеке меншік деп айтуға келмейді шығар, енді екі қызбыз біз негізінде. Негізі әкеме көп кенже қыз жақын, Динара деген сіңілім бар. Негізі солай, иә? Негізі солай. Мен өзім көпшілмін негізінде үйдегі бұлай. Әкем бір тоғы адам, өмір бойы әскери адам, менің өнеріме ең бір қарсы болған адам сол кісі болатын негізінде. Қыз бала болғаннан кейін
сенің сағың сынып қалады. Ол бір ән айтып, би билей салатын дүние емес. Айтыс деген ол ертең күні сенің сағың сынып қалса, болды, тосылып қаласың сен. Керек емес балам, осыны қой деп, мама да ұрсады. Тіпті алғашқы айтыстарыма да мына кісі өзі мына жақтан шапанымды, мына жақтан сәукелемді алып жүгіріп, әкең бүгін, иә, әкең бүгін де қатыса бер балам деп бір баласын сүйретіп алып, осы кісінің батасы енді ақ батасы. Сөйтіп жүріп жаңағы ең алғаш Алланың қолдауы ғой енді әуелі. Бас бәйгені алып келгенде әлі есімде, әй, Советхан әкем ат, Совет, сенде жүрек жоқ, мына біздің қызымыз кеше көрсең сахнада қалай жарқырап жатқанын, олай тосқауыл қойма балаңа деп сөйтіп тұрып жаңағы. Енді Аллаға шүкір, қазір әкем мақтанады енді. Алғашқы тұлпарымды тізгіндеп кеп сол кісінің қолына, мінекей әке, мен сіздің сеніміңізді әлі ақтайым дегенде, сонда маған бәленбай ұлға татитын жалғыз қызым менің деп өзі көп былай несін айта бермейді да, эмоциясын арасында бір бөлісіп қоятын. Ал енді алғашқы жеңісіңді еске алайықшы. Алғашқы поезбен өзіңіз алып барғанды айтып барыңыз, сарвантик байлап. Иә, ол неше жаста еді? Иә, 11 оқимын ғой. Жүрсін ағаның айтысына қатысы ең алғашқы. Иә, 11 оқиды. Жоқ, оны алдында оқушылар айтысына қатыстың ғой. Жарайды, ол да бір немене әңгіме. Одан кейін осы оқушылар айтысынан сол жүлделі орындарды алып жүргеннен кейін бір күні республикалық айтысқа қатысады деп Сараға сондай жолдама келді. Содан кейін айтып республикалық айтыс, ойбай ай, мына жерде енді облыстықта кішкентай бір адамдар енді шағын отырады ғой, содан нетеді, ана жерде үлкен адамдардан тосылып қалам екен деп сол 11-ші класс оқиды. Соны өзім ілесіп бардым. Республика сарайына өзім папасы айтты, қалма қасынан, ілесіп бар, жалғыз бармасын деп. Содан бардым, қолыма Сара бір шақыру билетті ұстатты. Содан әйтеуір бір қыздарға көрсетіп, қыздарға көрсетесің деп сөйтеді. Өз білмеймін де, өз Алматыға Семейден шықпаған кезіміз, халық деген көп. Содан кейін бір 3-4 әйел жиналып, басталмай тұрып, біз аман жол үшін келіп отырмыз, біз Айнұр үшін келіп отырмыз деп сол әйелдер айтып жатыр енді. Әрине, әрқайсының өзінің бір жақсы көретін сүйкімді. Содан кейін ана 4 әйелге айттым мен, иә, бүгін менің Сара деген қызым да шығады, соған қол шапалақтаңыздаршы деп сөйдеді. Қол шапалақтаңыздаршы деп. Соны ана әйелдер мені менсің кіреме, енді көреміз енді қалай айтысатынын деп сөйдеді. Соны енді мен ана әйелдер қол шапалақтамай қалып, балам аузына сөз түспей қала ма деп енді мен. Содан бір атаның қасында отырып, бісміллә деп, содан мына Қарағандының баласы Мақсат Ақантпен шықты бірінші күні. Содан әгі Мақсат Ақантпен екеуі жақсы айтысып жатыр. Сол ана Сараға сұрақ қойғанда, мен ана Сара ана балаға жауап бергенше мына жерім бітік қалады. Өзім жауап беретіндей мына жерім бітіп қалқынып. Негізі ақындыққа өзіңіздің қырыңыз жоқ, өнер жоқ. Енді ана бала не деп жауап берер екен деп, енді мына жерімнен сөз тұншығып, ана атамаған қарап қояды, мына кісі неге бүйтіп отырсыз деген адамша енді қасындағылар қарап қояды. Мына жерімнен тура тұншығып, маңдайымнан тер ағып, өзім албатты шапалақтап та қоямын енді ана мына бір сөз айтқан сайын. Содан әбден жауап беріп болғаннан кейін мына жерім кішкентай ашылады. Қайта неткенде сөйтіп тұншығып, өзім сол айтысты көріп, ертесінде соның кейін қорытындысы шықты. Ертең немене финал болады, финалға өтті. Балғынбек Имашевпен айтысады деп сөйтеді. Ойбай ай, енді қайттым енді, ойбай ай, ұйықтаған жоқпын өзім, құдай ау, енді ана Балғынбек Имашевпен. Қашадай қыз Балғынбекпен айтсайын деп отыр. Ұйықтамаған шығарсыз. Балғынбектер енді мықты азулы ақындар ғой енді. Мынаны енді жеп қояды ғой енді, мынау енді немін деп айтар екен деп енді. Өзі біз енді өзі ауылда болғаннан кейін ылғи осы Аманжол, Балғынбек, осы Айнұрлар бәрін осы керемет жақсы көретінбіз айтысты. Содан енді не болса да тәуекел енді папасына, сотка да жоқ қой ол кезде, звондап бір айтатын енді. Содан не болса да деп енді ертесінде сол финалға келдім тағы да, бісміллә. Сол екі ортада әгі жаңағы немене Сара айтысып шыққаннан кейін әгі 4 әйел мені іздеп жүр екен. 4 әйел ибай, ана Сараның жаңағы шешесін тауып алайықшы, байқұс ай, жақсы айтысады екен ғой қызы, жаңағы шапалақта деп тұр еді.
Бірге жангер болайық деді ғой. Шешесін тауып алайық деп, соны мен төртеу тауып алды. Ой, қызың ертең бас жүлден алады. Нан керемет екен ғой қызың. Ертең бас жүлден алады, саспа. Жүр, шай ішіпші өзің деп, мен әгі төрт әйел, мен тауып алып, әгі үзіліс болған кезде шайға апарды. Қандай жақсы, иә. Соны бай айтқандарыңыз келсін, енді тағы да шапалақтап отырыңыздар, ертең Балғынбекпен шықты енді деп. Ертесінде келді, содан Балғынбек міне, Балғынбекке әлі ризамын, осы сарамды көтерді де отырды ғой енді. Тура енді Балғынбекке осы уаққа дейін жақсы көрем Балғынбекті енді. Өзіне де айтамын осы кездескен сайын. Ұмыта алмаймын, бірінші жолы шыққанда, сарамды көтеріп енді турагі келе жатқанда, мен нетейін өзің тура алдынан бәйгені саған беріп отырмын деп тура айтқанда енді. Сен тапқан шешеңмен айналайын деген ғой. Сүйдіп тұрып айтқанда енді. Бізде осы келген қонағымыздан бірінші алғашқы жеңісіне ерекше тоқталамыз. Өйткені дұрыс айтасыз. Алғашқы жеңіс ол еш уақытта ұмытылмайды. Сол бір сәттер. Енді ол ғанибет сәттер, сондықтан да Сара, өзіңнің есіңде ме? Қай айтыс? Осы анамыздың айтып отқан айтысы ма? Тура солай. Несімен есіңде қалды? Ол айтысқа енді сөзін шын айтқан кезде бұл бір ең алғашқы баспалдақ болды да маған. Бұғанға дейін мен Семейдің сахналарында шығып жүрдім. Бірақ маған бұл жерде бүкіл жаңағы Семейдің елі бір үміт артып, нағыз не айтар екен деген сияқты. Одан кейін 3000 халықтық сарайды мен бірінші рет көруім. Одан кейін анам екеміз бардық та, сосын мен шынымен де жаңа ақындардың барлығы шынымен танымайды ғой енді. Бүйтіп сыртынан бәрін қарап жүрмін, мамама айтып қоямын, мама сіз ана халықпен бірге кіресіз. Мына қызметшілер жаңағы өз кіреді ғой жаңағы сахнаның артынан, сол жағынан кіреміз деп сөйтіп қоямын. Сосын жаңағы екеуміздің бір отарбамыз, енді пойыз ғой жаңағы, отарбамен келгеніміз, сол алып қалаға екеуміздің түскеніміз, анамның жаңағы көзінде әлі сол кездегі бүйтіп жыламсырап, мамамның қалғаны кетпейді де есімде. Бір шынымен анасы анау баласы атқа шапсаның кебі тура сол кезде болды да, анамның бәрі жаңағы беріледі ғой бұл кісінің маған деген алаңдаған. Сосын маған менің жақсы ағайым бар, Серікқалиев деген, сол кісі айтады да маған, сенің әуелі дейді маған, сол кісінің сол сөз кетпейді есімнен, сенің осылай жолыңның болғыштығы үнемі бәйгенің алдынан көрінуің әуелі Алла болса, екінші сенің ма аппақ жүректі анаңның ақ батасы екен, мен соны ұқтым дейді маған айтады. Өйткені бұл кісінің ақ батасы екен. Енді жаңа айтып жатсыз, туған елдің топырағы да ауасы да енді ол жерде бөлек қой. Ол жерде өнер көрсеткенде адамда өзі бір бөлек күй кешеді. Енді жаңағыдай арман қала, үлкен асты Алматының шаһарында, республика сарайында өнер көрсету ол тіпті бөлек әңгіме. Сондықтан сонау сіздің елден келіп отырған бір жанкүйеріңіз осы біздің студияда екен, қызына уайымдап қалай бір иә қабығын тіккен кісі бұл кісі. Домбырамның сыртқы несін тканьнан ол кезде болды ғой, соны өзінің көз майын тауысып. Ал қалай тіктіңіз? Кәнекей, өзіңізбен таныса отырайық. Қош келдіңіз. Бала Сара қандай еді? Осы қыздан бірдеңе шығады ау деп бір ойлаушы ма едіңіздер жалпы? Ойлағанымыз жоқ қой. Кішкентай Сара, кішкентай қара қыз, өзі сондай өжет, бауырларына қарап көтеріп алып жүгіреді. Сондай не үй шаруасына несіне кішкентай болса да жақсы, сондай өте өжет болды, жүгіріп жүретін кішкентай қара қыз болатын енді. Одан айтос мектеп оқыды, содан Жанка екеміз хабарласып сөйлесіп жүретінбіз. Сөйтіп жүргенде Жанка бір күні келді маған, айтысқа қатысып осылай домбырасын алып отыр, домбырасын сыртына қап керек деп. Үйде отырып кішкене істігетінім бар болатын, содан домбырасын сыртына қап тіктік. Содан сөйтіп Сарамыз үлкен-үлкен айтыстарға қатысып берді. Сол мұны Семейде жүріп, бұл кісілер енді балалар өсіп жеткеннен кейін мұны Астанаға көшіп кетті. Астанаға келсек, сіз сол жақта қалдыңыз? Мен сол жақта қалдым. Сол жақтан ат терлетіп келіп отырсыз. Ой, бәрекелді, рахмет. Өзіңіздей жанкүйер тілекші бар кезде әрине өнер деген өседі ғой шіркін. Енді Сара қызыңызды ел таниды, басқа балаларыңызбен отбасында неше баланың анасысыз, жалпы өзінен айнымайтын бір сіңілісі бар екенін білеміз. Осы өнер жолында жүрген тек Сара ма, әлде басқа балаларда өнер жолында ма? Жоқ, осы Сара ең тұңғышым өзі. Одан кейін Сарадан кейінгі ұлым бар, мына Екібастұз қаласында тұрады. Келінім бар, екі немерем бар одан. Жақсы. Одан кейін осы кенже қызым бар, Динара.
күйеу балаңыз туралы. Күйеу балама енді айтатын сөзім жоқ. Ол балам енді ұлымнан артық болмаса кемемес енді. Күйеу балам өте алтын енді. Сарамның бағына берген енді. Тәуба деп отырам енді. Тәуба, екі күйеу баламда ұлымнан кемемес енді. Аллаға тәуба деп отырам енді. Күйеу баласына өте риза. Өте риза. Ал енді Сара, өзің қандай келінсің? Ата-енең бар ма? Ол кісілер өнер жолында жүргеніңді қаншалықты құптайды? Енді мен өзім ойлаймын, енді осылай жарқырап, жайнап жүргенімде сол енді қайын жұртымның да жайлылығы деп ойлаймын мен өз басым. Аллаға шүкір, ата-енем қазір сол Алматы қаласында, Ұзынағаш дейтін ауылда тұрады. Қолдарында немерелері бар, үлкен кісілер. Қолдап отырады, үнемі ақ батасын беріп отырады. Енді үш келін біз ерекше қарайды деп айтсам болады. Себебі тіпті кейбір той томалақ болса да, ондай қазан ошақтың басы емес сенің, мен анау бір қайын жұртыма Ұзынағаш қайтысқа барғанда айтып едім, сендердің берген ақ батаң оқтау ұстатпай қолыма қара домбыра бергенің деп бір сөзімнің арасында да. Сондай бір сөздерім бар болатын өзіме. Сондай халық енді сен оқтау ұстап жүрсің ғой, сен ұстай алмайды дейміз, қара домбыраңды қолыңа алды. Аузыңа қақпақ қоймаймын, біз жарқырап жүре бер деп. Оф, бәрекелді. Тамаша. Өзіңде бүгінде екі баланың анасың. Алғаш ана атанғанда қандай сезімде болдың? Енді оның шынымен мына бағдарламаның өзі көп нәрсені көз алдыңа бір түсіреді екен негізінде. Менің ана болу бақытында мен кәдімгідей күттім деп айтсам болады. Өйткені анау кейде анау қазір өз сондай ғой енді бір үш жарым төрт жарым жылдай күттік қой деймін осы мамам бар мамам айтамын барлық сырымды төрт жарым жылдай күттім енді алладан тілеп үлкен ұлым ермұхамедім өзіміз армандайтынбыз әкесі екеміз аллах тағала бізге бір перзент берсе атын ермұхамед деп сөйтіп қояйықшы деп шынымен армандадық аллахтың бұйырғаны бергені енді ол сезім енді бір ерекше ол кезде алғаш жаңағы мамам екеміз мамам айтамын бір айтыстан келдім ол кезде. Иса Байзақовтың айтысын әлі есімде оны ұмытуға болмайды. Октябрьдің үшінде деп күніне дейін жаттап алғам ғой. Мамам екеміз жаңа УЗИ деген бар ғой. Соған барсақ шешем деген бүкіл дәрігерлердің бетінен сүйіп жүр ғой жаңағы результат естіп. Үш жұмалық мынау кішкене аяғы ауыр екен қызыңыз десе мамам деген жылап жүр. Мен емес мамам көтерген сияқты. Қоңыр қозың. Иә, қоңыр қозым деп еркелетемін. Екіншісі алтын сақам. Алтын сақам. Абдурахман оның негізгі шынар. Ал енді балаларың бойынан қандай ерекшелік байқайсың? Үлкенім... Ақындық өнерге жақыны бар ма? Үлкенім сол кішкене өзіме ұқсайды. Өлеңді мысалы үшін аламын десем саламын деп ұйқастырып отырады да. Бір ұйқас айтсаң екіншісін сөйтіп ұйқастырып отыратыны бар. Өжеттеу. Екіншісі ол аумаған әкесі енді. Қаншалықты бала тәрбиесіне жарың отағасы яғни атсалысады? Бізде отағасы көп көңіл бөледі деп айтсам болады негізінде. Көбірек. Иә, көбірек көңіл бөледі деп айтсам болады. Өйткені үнемі енді мен өзім көбінеке осы мамама осы үлкен шын бір алла одан кейін біз енді қазір көп айтыстарға кетесің той томалақ деп кетесің шыны керегенде нянька дегенде ол алу аласың ғой бірақ та бала шағаның тәрбиесі деген қазір фундаменттің қаланып жатқан кез ғой олардың қазір не айтсаң соның бәрін құлағына құйып алатын кездері сондықтан көбінеке осы мамама табыстаймын да көбінеке өздері де күледі ғой жаңағы бір әпкелерім күледі кемпірдің тәрбиесін алып жатыр бұл деген сияқты ал отағасына өте жақсы өткенде ұлым тағы да осы ретте ұлым отыр бір кісіні көріп отырып айтып отыр да енді біреуді мысал қылып отырмыз мен мақтанамын әкеммен дейді менің әкем арақ ішпейді менің әкем темекі тартпайды мен әкем сияқты боламын дегенде мен іштей өзім сондай бір мақтаныш келеді қандай жақсы ұл бәрі ұл ғой әкеге қарап өседі ғой сондай иә сондай енді барынша тәрбиені беруге тырысамыз аллаға шүкір отағасының бұл бір жүрдім бардым қарайтын азаматтардың қатарынан емес шүкір қызыңыздан тағы не күтесіз мен айтам едім мен қазір енді осындай тірі отырғанда кішкентай қабілетім барда тағы да енді ана тоқтама дейсіз қарындастарын иә қарындастарын өмірге әкеп берсең өзім ары қарай енді бағып көмектесемін ғой деп айтамын енді көбінесе енді ол енді осытып той тойлап жүргенде жасыңды өсіп кетеді де деп онда есте қайта қайта салып қоясыз салып қоямын ара арасында салып қоямын енді осындай той тойлап ой ана деген қандай деймін да көрермендер өз баласын өсіреді одан кейін баласының баласын тәрбиелеп осы үлкен ғұмырын осы балаларына арнап жатыр немере жиен немерелеріне ал Сара өзіңнің арманың және де Сара Тоқтамысова ана мен балаға келіп отырғанда әрине біз өзіңнен бір арнау болам екен бір жыр шашу күтеміз енді бұйымтай
қолқа саламыз. Я негізінде бағдарламаның алдында бір айтылмап еді, бірақ енді сіз сұрап отырғаннан кейін, енді анам отырғаннан кейін қасында. Сен өзіңдей ақын келіп отырып, қалай бір әудемейсің. Өйтте, ағай, шауыт беріп отырғыздар айғалап. Жауғар жыр толы сандығым, ашайын бүгін қақпасын. Тілім оқ жырым қаруым, басайын баппен шаппасын. Анамда жырлап жұртына, жіберді бүгін атпасын. Сеніп отырған қызыңыз, айналайын ақ мамам, сенімін елдің ақтасын. Өуде! Ана мен бала атанған, көрініп жүрген жаханнан, осынау бағдарламаны қай қазақ айтшы даттасын. Қара қатым жүргізген, осындай бағдарламада білемін ылғи бақпасын. Оуде! Телеарнасынан хабардың бақ береке қашпасын. Ұлдарың болып иманды, қыздарың арын сақтасын. Ағалар ойлап арларын, Алласыз аузын ашпасын. Оуде! Шырылдаған қызым деп, менің де асыл анамды тіл көзден Құдай сақтасын. Алталашқа аттандай, кереметпіз деп мақтанбай, өзгелер бізді мақтасын. Атада болса ұлағат, әжеде болса шапағат, ағада болса қанағат, жеңгеде болса махаббат. Ұлыңның кеңгіп пейілін, қызыңда болса мейірім, аузыңда болса кәлимән, жүректі болса арейман. Асағам қорлың мейірбан, бір алла берер ей басқасын. Басайын ойдың пернесін, ашайын жырдың көрмесін. Жандырып өлең айтайын, қандырып жүрмен қайтайын. Әйтпесе елім белгілі, алдыңа күнде келмесін. Осы залда отырған аналарымның аяулы, рухы мәңгі өлмесін. Семейден келген біз үшін, Гүлнәрдай асыл апамның мәртебесі өрлесін. Қазақтың әрбір қызына, қара қаттай әншінің жолын берсін деп тілеймін. Ақ бесіктерін тербесін. Біз секілді ақындар, ақындар менен батырлар, жақсылығың оу жиналып, жырлаудан ғана терлесін. Ұлағатым ол ұл елім, Алладан дұға тіледім. Осынау кешке кеп тұрған, мұндағы аналарымның шырағы мәңгі ой сөнбесін. Оу, келемей, амин, мінекей. Тамаша әндетіп айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Шыны керек, бүгін мен үшін де бір ерекше әдемі сұхбат болды. Өздеріңізде қонақ келгенде мен де бір арқаланып, бір керемет күйге бөленемін. Әрқашанда осылай араларыңыздағы ана мен баланың арасындағы бір шексіз мейірім, әдемі бір ұлы махаббат сезімін, жылулығын барлығы енді көзге көрініп ақ тұр. Тіл көзден аман болыңыздар. Осылай бір-бірлеріңізді қолдаған үлкен жүректеріңіз, үлкен жүректеріңіз ұзағынан соқсын. Барлық-барлық ізгі тілектер сіздер үшін. Алғысымызды білдіреміз. Ой, көп рахмет. Енді бағдарламамызды әдемі әсем әнмен осы бір сұхбатымызды түйіндесек. Сара, өзіңнен ән сұраймыз.
Әкешім менің, тірегім менің, асқарым алас армас. Мейіріміңе жүрегіңдегі ешкімде талас алмас. Өмірдің бүгін дүбірінде мін жетелеп асқақ арман. Құлыным дедің ғұмырым менің өзіңнен бастау алған. Әкешім менің, анашым менің, мәпелеп мені өсірген. Өздерің ғана жанашыр едің балалығымды кешірген. Сүрсеген бақытқа бөлеп баласын. Жанымда дәйім аман жүрсеген әкешім менен анашым. Анашым менің ақжаулық таққан шаттықтың шырағындай. Сәби жүрекке мөлдіре баққан махаббат бұлағындай. Әкешім менің, анашым менің, мәпелеп мені өсірген. Өздерің ғана жанашыр едің, балалығымды кешірген.